نرابلرون بيجون من أغنو سبكة أهتي ونا وتتوت هنا كبسيم جا ببلينج ألقى بهجي ألقى بدنجر نها شوي نا منا والله أنا تيح بن بغربن بو كه ألقر بلين نها البق راهني بو شوي در بار بولنر به ألقى بد بیر تطن کرد خونه که هدرو بیتر نه اخسولا قبیت ه. ولی این بالا گنا بو اونو سفک اتوتو جنگ من نکتن تیکم بارم. خب سینن که هی تو خز بیدی که هی اگر بول بتخ خز بیدی که هی که ها و انتان هسیر دو استیاس کدیر اتوی هتر بلختخ. اول بیه مگره ایلگا که هی امتیر بیده. توخ بار بچنارگین، توخ بار مسیرکین، برگین، توخ بارگن براتون کنی بهت امتیر دیگر هست. آنو بالاگنا بهیج اول بریم آن اتوی بابت. آنو ترند خلو برا اونی که اتوی دخبت نه حسیر دا اتا بو بیست چاستن یشه رچاس قالن قالر که درو بیت اگر بو ایلگا بهت امتیره. اول بریم آن بالاگنا خلو برا یکی چهاس بدن کتودن که بیه بید، اولی هم بالاگنا بو یکی چهاس بد یهگر بهیگی سنابدن امی راستی رژینگر ایلگا بیده. اونا راست مبت، اولی هم بالاگنا دیپریسی استرس بالان کلا بیه. نه هد بام بلی نگولر امی دلبست دیپریسی استرس که هدیالله تیم بولی ولقان نگولر ده اگیله خیلی تو اکزامن نرده خیلی نگولر. هدیالر بالاگنا منک بو ارده توی باتختر نه. سناالاره چون دیگر راستن متعنه کیندر کیلیلره نه کیشک با دوختار دروبیلرن بردن اخسر بالان خالر. اولی هم بالاگنه بهیگی اغلب بدن تهکالرنن ارده تو تهدیخ دخپت. اورد بید نه اگر دخپت نه ون چاسکل سترایچلر جمعت. چه تغستن سعالان اغلب رو توین دو توین دن. هایم بالن که هم بالن. دیگر بالاگنه این نه سبکه گنالدار بید بهی ابگلر بید بهی یلر بیت آغلر بیت الله سبک بو بهیت نه ارده اتو تنر بهیا که بو درو بیه بتن ایلگه بیت خرستان اجده جرگر بو کیش که ما بودن جنت اینک اول اجدان تو کودن در ساین بهیت نه الله ارده اتو تاچلر هم بلینگ آب الله نه اگر بول بتا خود خان جندر میه برای تلفن بتن تو تن به تابید برای تلویزیون کرد بید برای کامپیوتر گل رو بود اول هجام جا بو بیایم بیتین سیتری کرد با که خاله بود بیده دایپت وان بیر بولر بیده دایپت وان کیچاس بولر هه ولی هم بالانه بهیگی تهکالرنن توش چاستن اتوی هتختاق بود آننا اتوی با پلاق بود نه تا ستختاق بود آنتن وانگا جری چهال تلپیم بیتین کردن ورژه وانگا خرخ بیتین سبان اتوی هتختاق بود بو بیش چاس است تا ایلگا بهیت نه بهت امتیر کیهن آنو تو تو هتختاق بود ولی نهختاق بود تو این ترکن ایلگا بو بهی الکتریسیتی بابتن، بو بهی تلفن بابتن، بو بهی تلویزیون بابتن، نکبتن من نکبتن ایلگا کی نه ایب بدخ، ایلگا سکون نن برختخ. الله تا کن کیریتن کن تقصیر داره. هی تو کنده بهی که حالا برای ایده تخبت نه، بو اغلب بابتن ارده ستیران، بیه بتان ارده هتان. نصف بین با کهنگو کمیه الله ارده اتیار یورنی خنده. اتتن بالاگنا جه اهلک بتر کی دخپت نه جه بلیگن با بهیگ توخپت نه البته اره نی برده بر توخ بر اهلک برده بر هه کن طلب برده بر من آماستن منی یورتن بلن با کهی خ کهی بیتند رو بیتون خدا کنستیون بو تولکیدن یورتن برام من بیده مگه کیرم برام من نه انتخاب شدم. اری کیت بیم توخ بر ولخ آنها یادتن سگلان برده اوگلی ود. بولخ کیرن براتورر خنر مگه این تو گر بیده ره ات بولخ هب خنر کورس بولخ هب. ون برده اوگلی ود. کمپیتتن سعالان بچینتتن سعالان کی ام سیر را بول نه راه نه تور دراه نه برندی کراه نه زگوشیون که تو پرت ور بلرگی کی یخ بولن نخ بول بده اورد من دیر بنن من کرد دخ بنن اتا دخ بنن ابم
кухок сахара тыш кыннарын барын ше байдык ылан аяк баргачы татак буна хэ оланлык дефицит болачы бу би сахар быт аха кемпетен башы хок болачы аха өлем баланы урукку ки на дуру бай урут сахарны өрүдени би башы истебе деп рак өрү инфаркт өрү инден олак истебе деп хэ бидде эми кимере рак бомба түгедени биле итак бидне даганы себегинде хан кепсетер болар деп бит рак бомба түгеден нетиндик хэ той терген ол ки ол рак бомбадын биле хактак ден мырастар эми ки не халык мандык утурап беттерден жондорунан бу колубра кигидер этимен бу кигид мандык өндө хаджар олем баллагына бу итин олак кепсемен денсе онтан билинге оголор бутугар тугуй билинге ого бу алтта 10 саастарыттан уже инсулин калыр олор гормондор көйөн үлелебет инсулиндара көйөн гормон курдук үлелен таарбат ити тогон ник болор итой терген олак почти бу ханга хамар эддактариттен кинелер сахары углеводу постоянно сийлер итинне олок кухаган той терген бу бихи сахар быт углеводпут бу барыта бу инсулинмытын көтөгөр инсулинмыт күнтен күн ай дебүдү көтөгүлен бу сахары суок оңуруктан кинеже бастан ата үлелеген ихер ихер чөйүн байтык син сахардын суок оңурун ихер онтон уже аккастан бер аккастан бисте уже бихи бу гормонмут үлелебеп болла уже искусственно барар аны искусственно барды даганы бу мей үлелебеп болан калыр кихи мейити барыта кихи мейити үлелектак туокпут тоқ бар гормонбудың кені оңыруақтақ, тоқ бар бұ вирустары инфекцияны еңкітті бардың кені бәйді маңық ұтаралыған үлеліяқтақ, ананы тоқтары берелдер деді вакциналары. Әте вакциналар әме өйден-төйден ұлыққан ады бағылақ, ұрытша бұсыжы еңдені шөймәді берәтшілер, олын ұнтөйлер бір демілі таңа өрі тұттан түбіргілестен ең аға жөндік кейіне арыңатшылығы қарысты хүддер боллағына, білігін боллағына бейіға әте коронавирус үйін кәлеғаттан арағынай, үйін арағынай вакциналар үйін боға кәлділер, оғылар бұтыр дәжі тұрғыр арғыналар. Әтіне лоқ жөндік өретен қаян үйін барыңыз әйге оғылар бұтыр тұрғыр тарихытынады. Қаз бейді оғы аны қаз бейді кейі бәйтеме тұхынан бұ организмна. Бир үтүкчү организмна кии суук. Бары тостугунандар. Оголор эме. Ол оголор бутун бии карыстыктак бит олак керек дактарытты. Бу үс ийин саагар дери огону олак миннигеден ахатман. Хе? Миннигеи ахыр ого син бир холбро ол алта саагар инсулин олар боллан оларды кини бир сааттан уже бу миннигеден аха болонсо. Бу холобра эндокринный үйрү күн хасын үйдер үйрү бу болбадак бу сылтан сылай эбиллен сылтан сылай мөлтен сылтан сылай бу кихни сиен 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 бу маннык үйрүгө келендер хөп олен холобра алта хаста хого инсулин улар боллагына токулдан көрүн алта хылы бая кини миннигенен аабиттен хөп мен бирде ютубка туак передача көрбүтүм онна боллагына бу күнгө ого төһө сахары сийрин ылындан жабыды чайны ложканан каз билди туугун хасыр да ого йогурт сийир ону чайны ложкага төһө бу йогурт сахардан куталлар онтон печенье сийир онун эме төһө сахар баарын куталлар жабырдык аны скрытый углеводтен болундай картопый бүтүгер бар тох бар ахлык бүтер фурукта бүтер эгемитер бардыгар бар ону баллана жабыды хасырдытан кихаңга жери ого төһө сахары сийдин ону грамны-грамны кутан истилер. Арай киэхэ 2 стакан сахар болды. Мен олаң баша харахтын тері көрдім. Өсе тәлілер бу эбе эхэ атақта пата хоғыта дейін. Эбе эхэ атақта тан нахал бәк кемпиеті, нахал бәк бичейнені, чипсыны, ұннығы, мәннігі дәбілі оғылары қарды көрік, септері рүктан еде кәләк дейлер. Еті болланы барыда бұ оғы бұтыр құхағының ұрыр. Өлігін болланы
Нахатыны миннигеһи болбакка, ары атын токуйдаңы, туғаратын кәхіне ағалар боларын әбәләр әхәләр. Бұ бігі иелер, әбәләр, бігі өпсайынан ағалығы бігі көрөбіт. Оғылар бәләр атыласпаттары. Тауал маналар, иналар, жан қатшы берді қонулалар. Онтан бұ иелер, онны әбәләр, бұ бігі ас-астыр, бұ бігі жомбудын ағатар жонлар. Бұ бігі өйдіқтақ біт, токүйдіқтақ біт, жомбудын қайдақынан дұрубай үйдіғаджар бітігар. Бұ тұлық бұт қолы бұра ән күн айы оғығыр жа сұрат бер аң. Сұрат берерге ұнна сағыр күтамбан берер болақына бұл сұйға. Сұраты бәдінен сияқтақ. Кофені болағына, кофеға, че кофені әлбәқ жөнлер. Оғылар дағын ехәлілер, бұл хастақты жөнлер ехәлілер. Әтінне кофеға сахар көппаққа ұнағарыды көтір байды. Наға жүгі әмтанданыр. Бүйге ұрыққы жөнлер бұд, бүйге бүгілер бет, аны күнгі үштер ахатшылар. Бүйге саны бүтін өсі ол ұрыт ас бар болағынан ұға күйілдер. Оқ болады, барақсаттар, қорғы әжелдер болады. Ол аны қынанлар набырғыт бүкендер көппақтарын сынятан, Құғатар әбеттер деңер. Деңер болағына мәннің мәйі ән құттан құраны ғыр болағына үләдер. Құттан құру бұт олыру болағына бұ мәйі үләләбәп болар. Оғылар бұт қолы бұра күні бұға қоқы қолы әлілер, күні бұға түгірі әмәхет жалылар, күні бұға чүпа-чүп сәмәлілер. Әті барыта олық қоғанның жайыр оғылғы. Чупа-чупсын олағылға таман, бұл кока-кола ден абсолютно бәйәт дұты істергі көрілгі болу олық қуаған. Тебәтті сақырдақтыр. Аны мор соңырыр болақытында сақырыда оқ кейін морсы ерен, аға жүгей. Өссі жүгей болар. Бұл отын амтанын кейі жиннағын бәйтін білер. Онтан сақырдан біз тақын өзі сақырыр амтаны болар. Олен түхі қалларынан асқытығар, әбәлер, онны иелер, сахар құта хатаман, онна олы бұра ұғылы водка кейлелер бұ мүчіной. Келеп, араңай біченелер, араңай бұ жәді мүчіной ағылықтар барды кейлелер. Бұ маңы әме әйге олық қатшақты хатықта ақыды. Ұрыққы олыққа әме әте бұғардаққа рәсейіп болар әте бітсе, білейін мағаңа кейдіп барыта тұрар. Ән қарзинаған толыр оқын әрін әді қатшыла бол оқын әрін әді деп күлтіғе. Бөлігін бұлағына, етіне әйгі бәғіт көріңіт, мүчінуі әлбәғіл баққағыт, әрағына еті туық бүченелер әңінлер ол ақылға атаман. Әйгі ұлбатаққытына оғылыр күт себәттір. Бар әрі болла сейілдер. Онтан ұтағдақтарына, қаяқтақтарына, онтан әйгі бәйәді өйдетін әтеқітін сөп бұл. Әйгі бұл маңдық ағыр болақ бұтыны елжек бұтын сөп, әбіт өлігін мөйі маңдық бұл сақыры хуғы сиқтақ бей деген жәндер жә. Әбә әхә көпсәдіңіне, иелер көпсәдіңіне, оға ұлыммап болады, ұлынар бағы болады. Бүхі бәбіт оғылар бұдан әтті сұйға ағатамыз үйірдіңдер өбіт. Білігін әні ұсқолы ғыта кәлі ұнтойым олық бұш құрдық. Оны көрімін көлевін өні әтебін. Бұл еген ұсқолыға ең арастан ұстабаттар да, үйіқпаттар да дейбін өні. Хуақ дейр өні, дейбін өні. Оттан әміске неген дебеттер да дейбін. Хуақ бей барманлық бұда дейр. Уже бұл олық туға болан қалыр. Оға барыта уже бұш құрдық. Оға барыта ұжы әттәк, сығылақ, өлігін болағыны кемді кеме қадына дейді бәді. Ұрыққы оға бір әмет оға әміс болағына, жәтшоғына, жәбәрі оғылар үстанынар, жәуіл кені ұжы бәйтін кейттен атыммын ден ұжы ұларытына қатыр. Біліңге оғылар болағының бұл бадақтар, бұғы бары білі әміс тот мәннік бұшқұрдық болағ Түхі қылдарынан бұ иелер, әбәлер, оғылар күтін олық менігей сиетімен. Араңай торт, араңай бұ ұнның маңдық менігестер, әте олық нағады тауықтар. Оттан папразникім сияқ көп, бірайник аты бірайник, ол кәнеттен ұжы дияға бұ көннері ағылыққа, әте не олық тұттуық қынады.
Оннан итинне киреллер өсө картошка. Бу күн ча күн нәсен ишү бу. А хаңа жыл кенеттен уже картошка сахардан калыр. Бына амсаенде көндә ханда сахарым тынак булар ди. Олен картошканы хаңа жыл кенеттен нәһәл бәсе юк тақыт. Күн өтте сиек көһәп шүгәй. Аха. Онна булланы риск группа мен аха әлбәк үгүле воттақ. Этне булланы Төгәлләреннән ачата тәхтәкәт бие булана бу сахалар дә билеп бит мөхәррон риск группа унда хәртәпәй. Антан дигәр атын хәртәпәй дәндә баллар, горохтар да баллар атын аһлык булнысә. Аһа. Группа ара бар, аларны мен улар да яна якынат. Аны курук бире агыр эми кугаган. Оголарга тем булып, эн кулыбыра мәннек ген ди хастақ җөннәргә ревматоидный артрит ген ире бар. Онны лилера тактара бүтүнү бу такырян макарян дә олык кыян камсаба болан калалар. Аны да кыян риба болалар. Ол оннык ире кулыбыра бу күн хасына дип аккына итен сылттан сылайы эн бәян бәян итендик сыя аһаңын итендикә агылаган. Онна оғылар бұт қолыбыра ачықтан кәлем барандар, олық күшке де келебі мұтуялдар. Әп, әбітер бішейіне оғыны сейін көбейелдер еңінділер. Етінне қолыбыра бігі бұрдық ағылық бұтығар, кукурузаға, әті молочка бұтығар еңін глютенден бішістуы бар. Бұ кейі организма оны хөбіл әбет. Бұ глютені ұтары жаңар бігі организмы бәді оқсу уақтақ, оны ағары әлбәғі сен көбістаққа күттақпыт расстройстыбы болды дейбітті. Аға, жәхіптары ебіт, қайыбіт, іспіт өйәдер, егінер. Әте расстройстыбы болар біреметігер, бұ күттақпыт көйен бұхар баққа, оғыспытығар баран қалылағына, оғыспыттан тоқпар минералдар тоқтар, бір үстің сүрекқа дейін қаған болалар бұлады. Олынна, оғыспыт де көйен күтақпы көйен бұхар бат, оғыз бұтыр түйен қалар, ол күліп біт білесетен бұс батаға, оғанна жа әтінне күліптен біт болағаны әппітер қағымыдар тарғанан қалар. Жоғанна сұлттан сұлай жа бейтіне бұ ауыта иммунный заболевание ден, бұ ән иммунитетін бәяғын сейт болан қалар. Бен иммунитетін бәяғын сейт болан қалар. Олен оғылар бұтыр әме онны көрі білен уже бар. Мәннік үлілері тақтары құру көрдіңдер, тақырғы мақырғы барар, особенді күрдіңдің төйбітіме білдер бәйбітігер. Мәннік үрілақ жөндер білейін әлбәдір әлбәні әлер. Тойтырген бұ ұрыт болағына ша, бір кейеға ша бәкі күндер бір-екі бүхі келеп ордан қалар, онна ата үже барыта мәннік үлдестен сейбіп болады білейін болағына. Болны, мағыңға болны. Ән төйіні барыр келдерінген ұлақ баға-баға сиедейбі күрдісер. Олығын болағына біле тотуаққыр дейірі ұбылы семінен бәяғын. Онына ол кәндеттен жа аны ұйаджан кейден барабыды. Еті қамытыр тарғанына, гүлітен тарғанына дағын өже бұ мейбіт бігі гүлітенмітің апасына істен көрір болар. Олығын болағына итинник әлбәғи бидді семинар олық қуаған. Опсайнан кейі мәннік ағықтақ. Үксіте оғыруа тағылығы болықтақ. Бұ қаппызда оғырсу, марков, еңін дейбі күрді дейбі барыда бұ бігігі рационымыдар күн айы бар болықтақ. Оны сақалар абсолютно бігі итиннікке нәді баппыт дейір. Бияқы әппет, оның мұқаруымы, тереспі, құртопы бұп бар болағына, оның мұғырданан қалабыт дегер бола, оғыруа тағылығын қаппыстаны ұрдық сияқтақ бітсәп, листы бойы барыта сәбілдақтақ ағылығы жөлдік сияқтақ біт. Өтчоғына бігеге бүйірбі деген ақаста баққа жөлдік өлелән бәйтін растына әджен болықта. Кейі айылға Тұғы үйінерейін оны сиядық тақын. Бұ сақабыт сәрігер жәтей қаппыста, айын оны мәнің тұғықтар, оғыруа тағылықтар үйінерлер, онтан жәбі жәмілікіні ентетек кәлін үйінерер болан әрелдер. Ол күнен барын әтін бігеге ағылық бұп болбадақ фрукта. Олен, әтін бір ағынекі сетінлер бағар күн айы болбадақ. Онына болағына
арай маннык ден бар бу оголор бут биеха хасер деттен ки хаңга дерче телепөндөн тутаһан эн телепөндөн тутаһанын ахыр боллакына ол тутаһанын олорун басабы көрөкөр ахыр боллакына эн мейин ахыр кундук санаммат мейин эйгин бу те олонда туга агарын онтуен эн мейгер хиден боллаже а бу мейине эн ахыркын э именно ахылыгы токуйдурун тугар эн басап кынурангын телевизор генерарангын я улаханны кепсеппекке хаябык кахтагын урут бияха плакаты янан турар болачы столовойга когда я ем я глух и нем де ана мударгачы бун кенте конны кебит бу плакат сөпкө хөрүяллары биттен урукку жаннар опсайнан на баратын сөпкө гыналлары бит ана ахыларым же генерастан же либитин атакпытын же каннары урукпытын багарабыт аха кимер атаган кууханаларын ахыр кимер атаган атагар уурар кимер маннык кынаналарын ахыр жети эти барата эн деңер сыйха этин каанын сыдьарын ону көддөрөр өлүхүн баллагына көнөтүк олорун ахыяктаакпыт күнүтүк олорон бу тугунду толкуйдабакка аны маннык тен упражнение жеби кундугатыякпын баарабын чөй байдык тарелкага алыккытын кутун уна каракытын семен баран ахан күрт тугу чувство индугуду кии чувстволак ахыяктаак олобро бу ахалык канан барары бу ахалык миннигесту ахыйду бу амтана хайдагы иден бии билин мээне Олох аяқпытыр тугу семер битин де билбеппит, эсө тотобутту топпаппыт. Соттум ду хоқту дияқпар дерін нұға хүйбітте. На, барда басабы көрін олырын. Олиен біле туқытын, телепионгутын туғынан уран, шөй байдык барытын бу ахылыққытын, бенеманияғатын ахылыққытыр уран ахиқтақыт. Аны иелер, әбәлер асасты хүлден күрук алған, асқытын алған, шөй байдык бу кыра тымта жаңгыт астабыт ахылыккыт бу киеха энергетиката мие киирер онна мие бу энергия үлетеден улагатын хөп бу киеха өсө ыры киллерин кеби якытын сеп олен кыра хаджан булакатны сылай хаджан булаканы луш астамын атты магаентен булаңы онтан белең готовый ахылыктар болнайдыр уну лаңыт сиен хөп а бу Бәға тастыр бұл ақытына үйері көте ұлды туғыя дейбі күрді қастан. Өтчоғына оғылар күрді робай шөй болықтыра. Мұнна бұл ағылық күтігір әбіхәт әлбәқ специи тұттағатан. Тоғай тәрген бүйе сақалар білбіппі дәрі чеснок, лук, онны ұқыруп, онны тұғыда білбіппі. Бұл түхінен әлбәқ специи күтабыт, өтчоғынан бұл микробтары араны инфекцияны бактерияны өлөрөр специалдар нахал бактери бит бу холобра эң яка тропическая инфекция кирен каалагына эн тропическая респецияны сетакына таксар бу маннагы ол укуропкун да тохун да сетакына таксан деп аттеп курдусе олем болан холобра куркума кориандр инден элбак специя раха барды ол аны барытын көрөңгүчө куругула жаңгыт ким аяга тугун сөбүлүрүнен анан деп аскытыр куда жаңгыт кахы болдун торой болдун мин болдун салат болдун тек алларына специялдар куда жатансы бу коронавирус саңына биле өйдөн көрдөк бүтүнө сакалар эле булакчы деген булагына атын атын да муктар тен эле актап бир булагынан баран ордук бакыла бир сака хергер араны да муктар баалар аны олок би токпу бу показатель бит сакаларга нахаил бак болан калды хеп өлөн жек татын бегатын шөй байтык көрүнө жин оголор күтүгөр курук алган ахылыккытын шөй байтык мине кестик онна сагара уактык аннык баарарын